Назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. 77 жасар Қарағанды тұрғынына бір тамшы су тамызар жан қалмаған, тіпті туған қызының өзі тек үйдің құжаттарын сұрап таяқтың астын алған көрінеді. Тасқыннан зардап шеккен Қарағандыдағы Мұстафин ауыл тұрғындары сарапшылар берген өтемақыға үзілді-кесілді қарсы. Қарағанды облысының бұрынғы экс-әкімі Бауыржан Әбдішевтің соты тағы бір айға шегерілді. Тасқыннан зардап шеккен Қарағандыдағы Мұстафин ауыл тұрғындары сарапшылар берген өтемақыға үзілді-кесілді қарсы. Өйткені қабырғаларында саңырауқұлақ өсіп кеткен, баспаналарын жөндеуге ол қаржы жетпейді екен. Ал елге тек жаңадан бой көтерген үйлерді ғана жария етіп отырған әкім қаралар шырылдаған халықтың есігіне бас сұқпапты. Мына үйге мен қалай тұратынымды білмеймін, қандай жағдайда болатын. Акиматқа бардым, олар үйді келіп тұрды, отты жағыңдар, төрт от жаққанда мына үй кере ме? Қабырғалары қақырап, сыз тартып құлағалы тұрған үйді тұрғындар өздері үш айдан бері қарауылдап келеді. Балалары жан жаққа кетіп, жөндеу жұмыстарын ешқайсысы да неден бастарын білмейді. Өйткені сарапшылар су астына қалған әр баспананың шығынын тек 400-500 мыңға ғана бағалаған. Бергені сол, ремонтқа деп 400. 400-ге мен есептейміз, мен 8 терезеге содан аспайды. Мен қалған білмеймін емес дейтін. Сарапшылар тағайындаған тиын-тебенге келіспеген мұндағы халық өз жыртығын өздері жамап әлек. Үш қап цемент пен екі гипсогартонды қолдарына ұстатқан шенеуніктер де ауылдың босағасынан ғана қайтады деп ашулы. Біз нелерімізге бір әкім келген де жоқ, облыста көрген де жоқ. Мен дауласып жүрмін осы жерде. 20 күннен асық суда тұрған үйімді өткен әкімге барып тұр, дауласып, мен үйім әлі суда тұр, қашан мен атқа жасайсыңдар? Біз мына жақтағы суда, мына жақтағы суда апаратта бізге деуге қарлақтар. Қабырғаларына саңырауқұлақ өсірген жұрт үш айдан бері сыз тартқан сарайда паналап келеді. Онкологиялық індетке шалдықпасақ деп қорқады. Ал есеп қисапқа араласпаймын деген әкім мырза жаңа сарапшы шақыртамын деп қана жұбатты халқын. Қазір келеді, мен жайтын, қазір тағы да эксперттер келеді, жақсап тексереміз елдерді. Күндерін егістікпен көріп отырған ауылға тағы 2 жыл егін егуге тыйым салынған. 3 айдан бері үйдің жөнделуімен сабылған тұрғындар қызметтерін де тастапты. Енді кімге алақан жайып, кімнен үміт күтетінін білмейді ал. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 77 жасар Қарағанды тұрғынына бір тамшы су тамызар жан қалмаған. Тіпті туған қызының өзі тек үйдің құжаттарын сұрап таяқтың астын алған көрінеді. Енді кейуана тәртіп сақшыларынан қызын қандай да бір жауапкершілікке тартуын сұрайды. Төсекке таңылған жан іштен шыққан шұбар жыланнан үмітін үзсе де басқа да мейірімді жандардың көмегіне зәру екенін айтып қынжылады. Потому что я питаюсь вот пакетики и водичка. Вот много мне не надо. Қартайған шағында жалғыздың күнін кешкен Екатерина бүгінде жатқан жерінен тұруға да мұршасы келмейді. Жейтін тағамы да арзан, тез пісірілетін дүниелер. Ал мына үш бөлмелі пәтердің сыйқы мен көркіне қарайтын оның шамасы жоқ. Тіпті тиесілі зейнетақысын алуға да бара алмаған көрінеді. Жалғыз басты ананың іштен шыққан екі баласы бар. Ұлы 1998 жылы дүниеден озса, қызы жеке кәсіппен айналысатын жағдайын жасап алған 52 жасар. Осы қалада мекен етеді екен. Алайда анасының хал жағдайын біле тұра, тек тұрып жатқан үйінің құжаттарын сұрап таяқтың астына алудан тайынбайтын көрінеді. Дочка сказала: документы мне, я вот так нож схватил, ей богу правда. Вот это нож схватила и сказала: подойди ближе, я тебе брюхо распорю. Я тебя родила, я тебе и брюхо распорю. Она потом ушла. Но пообещала, а я ей сказала: тебя покажут и по телевизору, милая моя, тебя покажут и в газете пропечатают. А она говорит: пеняй сама на себя, прощай. Заңға сай қарияның туғандары болғандықтан Екатерина Санкеевичке әлеуметтік қызметкерлер тағайындалмайды екен. Былтырғада қария ішкі істер бөлім мүшесіне қызына қатысты шағым түсіруі қажет. Сол жағдайда ғана құзырлы органдар қызы Галина Яревенканы жауапкершілікке тарта алады. Енді кейуана қызына шара қолданса екен дейді. Я хочу, чтобы нашли, где моя дочь работает, и помогли мне оформить алименты, чтобы она мне платила, чтобы я могла человеку платить за мой уход. Все.
Больше я всем так говорю. Больше я другого ничего не хочу. Аймаз Ағатай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық соты жәбір көрген жас баланы асырап алған отбасына қайтаруға шешім шығарды. Аталған іс бойынша облыстық соттың апелляциялық кеңесі барлық істі қарап шыққаннан кейін асырап алған әке-шешесі балаға ешбір зәбір көрсетпеген деген болатын. Алдағы уақытта бүлдіршін өзін асырап алған отбасына қайтып оралмақ. Мектеп оқушысының дене жарақаттарын ең алғаш рет оқытушы мұғалімдер байқаған болатын. Денесі көгерген, әдейілеп салынған жаралардың орнын көргенде мұғалімдер жағасын ұстаған. Асырауға беруші ұйымдардағы мамандар пікірінше, бұған баланы асырап алған отбасы кінәлі. Қазір ол Теміртау қаласының бейімделу орталығында уақытша тұрып жатыр. Апелляциялық соттың шешімінен кейін жақын арада ол үйіне қайтып оралмақ. Апелляциялық сот асырап алушы орган өкілдері, психолог және әлеуметтік бөлім мамандары Теміртау қаласындағы бейімдеу орталығына да барды. Ол жерде бала өзін лагерде жүргендей сезінетін, үйге қайтқысы келетінін айтқан, анамды, әкемді жақсы көремін деген, ал әпкесіне келгенде оның ұрып соғатынын жасырмаған. Жүргізілген тергеу амалдарының қорытындысы бойынша 7 жасар баланы өзінің өгей әпкесі соққыға жығыпты. 21 жастағы қыз босанудан кейінгі депрессияға ұшыраған. Бетіне лақтырылған пышақтан кейін баланың жүзінде үлкен тыртық қалған. Ал оқтаудан қалған із туралы айтудың өзі артық. Бала денесіндегі осындай ауыр соққылардың іздері медициналық зерттеу нәтижесінде де тайға таңба басқандай анық жазылған. Әке-шешелері болса, балалардың арасына түспей, өздері бір шешімге келер деп ойлаған. Ол істе психолог маманның қорытындысы да бар. Оның нақты берген дәлелдемелері де жеткілікті. Яғни бала әпкесімен бірге бір тұрғын үйде тұра алмайды делінген. Яғни барлық дау-жанжалдың басы баланың әке-шешесі емес, негізгі мәселелердің барлығы да өгей әпкесі жағынан туындап отыр. Құқық қорғау органдарының берген мәліметтері бойынша жәбір көрген баланың өгей әпкесі өз ісіне өкініш білдірген, тіпті басқа пәтерге көшіп кеткен. Аталмыш сот процесі жабық отырыс бойынша өткендіктен тілшілер сот процесіне қатыстырылмады. Құпия түрде бала асырап алушылыққа байланысты болғандықтан аталмыш іс бойынша тергеуге алынғандардың аты-жөндері аталған жоқ. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысының экс-әкімі Бауыржан Әбдішевтің соты тағы бір айға шегерілді. Сонымен қатар сол кездері жемқорлықпен үлкен мөлшерде қаражат жымқырды деген айыппен индустриалды саябақтың басшысы Анатолий Эссе және Қазақстандық өндіріс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директорының орынбасары Әлжан Ақмолдаевқа қатысты істерді созды. Өткен жылдың 42 айында қозғалған іс 9 айдан бері жалғасуда. Енді Бауыржан Әбдішевтің ісі 23 шілдеге дейін, ал Серік Ахметовтың үй қамақта отыру бұлтартпау шарасы келесі айдың 18-іне шегеріліп отыр. Аталған шенділерге қатысты іс 300 том болғандықтан барлығы қаралып үлгерілмей жатыр. Оның ішінде аудио мен видео түсірілімдер де қарастырылатын болады. Сол себептен кейінге шегерілді. Енді жоғарғы күннің еншісінде. Қайта шегеруге қорғаушылар тарапынан немесе басқа да құзырлы органдардан ұсыныс түссе, тағы тоқтатылуы әбден мүмкін. Істің көп томдығымен байланыстырып отыр. Жаз басталғалы бері облысымызда 9 адам суға кетіп оқиғасы тіркелді. Облыстық төтенше жағдай департамент қызметкерлері осындай жағдайларды болдырмас үшін жұмыстарын белсене атқаруда. Суға шомылу маусымы басталғалы суға батудан 9 оқиға тіркелді. Оның ішінде 3 жас өспірім, бір бала суға батып қаза тапқан. Ұлытауда 2 оқиға, Жезқазған қаласындағы Кеңгір өзенінде 2 оқиға, Жанарқада 2, сондай-ақ Ақтоғайда, Бұхар жауда және Шахтинск қаласында 1 оқиға болды. Орын алған оқиғалардың орнына суда құтқару қызметтері тез арада шығып отырды. Сондай-ақ суда қаза тапқан адамдардан басқа көптеген жас өспірімдер мен ересек адамдар суға батудан құтқарылды. Оған себеп көп жағдай. Айда адамдар мас күйінде немесе құтқарушылары жоқ өзендерге түседі, ал балаларын қараусыз қалдырады дейді төтеншеліктер. Шомылатын болсаңыздар, арнайы жабдықталған құтқарушылар бар жерге барып, пляждарға барып шомылуларыңызды сұраймыз. Және шомылғанда қауіпсіздік ережесін сақтау керек. Ішімдік мүлдем ішпеу керек. Балаларына үнемі қарау керек.
Суға шомылу маусымда құтқарушылар өздерін алдына қойған негізгі мақсаты ол адам өлімін болдырмау, оның ішінде бала өлімін. Сондықтан Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері Жезқазған қаласының ішкі істер бөлімімен бірлесе отырып, Кеңгір су қоймасына рейд жүргізді. Оның барысында демалушылармен қауіпсіздік шаралары бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Судың жағасындағы жаңағындай жабықталмаған жердегі кісілерді, яғни шомылмауға шақырып, ол кісілерді судың жағасынан алыстатамыз. Арнайы постылар қойылды, оксилер шомылмау үшін. Арнайы белгілер жасалынды, оксилер шомылмау үшін. Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің суда құтқару қызметі күнделікті су қоймаларында рейд жүргізуде. Қиын жағдайға тап болған кезде құтқарушылар көмек көрсету үшін әзірлік үстінде. Алайда құтқарушылардың көмегіне жүгініп қалмай, судағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтау керек дейді төтеншеліктер. Ажар Молдашев, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы қала бойынша 3000-нан астам мүлік тонау тіркелді. Жасалған қылмыстардың ішінде алаяқтық, пәтер тонау және азаматтардың автокөліктерінен тонау жалғасуда. Осындай жағдайларды болдырмас үшін ішкі істер департаментінің қызметкерлері бұқаралық ақпарат құралдары арқылы азаматтарды өздерінің мүлкінің сақтығына мұқият қарауды ескертеді. Алаяқтықтың көп тараған түрі телефон арқылы жасалады. Қылмыскерлердің қолданатын әрекеттерінің бірі жәбірленушінің үй телефонына полиция қызметкер ретінде сіздің ұлыңыз жол апатына түсті немесе есірткі заттарымен ұсталынды деп хабарлайды. Осы жауапкершіліктен босату үшін 1000-нан 5000-ға дейін ақш долларын сұрайды. Салдарынан жәбірленушілер ақшаны түрлі орындарға апарып алданып қалады. Осыған ұқсас 24 қылмыс тіркелді. Сонымен қатар 12 маусымда белгісіз тұлға 73 жастағы зейнеткерге қоңырау шалған. Полиция қызметкерімін деп өзін таныстырып, ұлы қаруды заңсыз сақтаған жайында алдап 940 мың теңгеге иемденген. Осыған ұқсас хабарламаны алған кезде жағдайға дұрыс мән беруге тырысып, полицияға түскен туысқаныңызға немесе оның орналасу орнын білетін адамға хабарласыңыз. Мүмкіндік болса уақытты созып, 102 нөміріне немесе полицияның кезекші бөліміне хабарласып, болған жайтты хабарлауыңызды сұраймыз. Алаяқтықтың басқа да түрлері көбеюде. Белгісіз тұлғалар қолданыстан шыққан бұрынғы ақшаны айырбастау себебімен әлеуметтік қызметкер ретінде пәтерге кіріп, ұрлық әрекетіне кіріседі. Сондай ақ Қарағанды су, Қарағанды жылу қызметкер ретінде төлем есебін есептеу сылтауымен зейнеткерлердің үйіне кіріп ақша тонайды. Ағымдағы жылдың 1 сәуірінде белгісіз екі әйел 78 жасар зейнеткерді алдап, үйге қызмет көрсету қызметкер ретінде танысып пәтерге кірген. Салдарынан зейнеткер 100 мың теңгесінен айырылған. Қалалық ішкі істер басқармасы азаматтарға келетін бейтаныс қызметкерлерден сақ болуын ескертеді. Алдымен қажетті құжаттардың болуына көз жеткізу, мекемесінің телефонын білу және сол мекеменің өзіне олардың келгендігі туралы хабарлау. Қажет болған жағдайда полицияны шақырту керек. Пәтер тонау тұрғындарымызды алаңдатуда. Ағымдағы жылы 350 дерек тіркелді. Оның ашылуы 62,5% құрайды. Ал полиция қызметкерлері азаматтарды мүліктерін сақтығына мұқият қарауын ескертеді. Ажар Молдашева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылу құбырлар желісінің жөндеу жұмыстарына байланысты маусымның 17-сі мен 22-сі аралығында Қарағандыда Гоголь көшесі Бейбітшілік гүлзарының учаскесінен бастап Әлиханов көшесіне дейін жабылады. Осыған байланысты қала ішілік қоғамдық көлік қатынасының жүру бағыттары өзгертілетін болады. Облысымызда жаңа диагностикалық орталық ашылды. Енді жаңа орталық инсульт алған науқастарға көмек көрсету қызметін кеңейтеді. Аталмыш мекеме диагностикалық, нейрореабилитациялық және инсультке шалдыққандарға ем-дом көрсету бөлімдерін іске қосу үшін 200 миллион теңге жұмсаған. Орталық мемлекеттік тапсырыс бойынша да қызмет көрсете алады. Дәрігерлер де қажетті құрал-жабдықтармен қамтылған. Ақылы бөлімі де бар, бірақ бағасы жеке клиникалардан әлдеқайда төмен. Енді ауруханада бір күнде 200-ден астам келіп, білікті дәрігер мамандарға қарала алады. Тіпті науқастың жағдайына қарай күрделі операциялар да жасалынады. Облыстық медицина орталығы облыс бойынша негізгі медицина қызметін осы көп бойынды стационарда жүргізеді. Біздің стационарда 12 бөлімше бар. 12 бөлімшенің 4-і монополды отделениелер. Олар нейрохирургия, токсикология, офтальмология, оталарингология бөлімдері.
Ақ халаттылар жылына 50 мың адамға дейін қабылдай алады және орталықта бір уақытта 60 адамға емшара жасалынады. Ал онда жұмыс істейтін мамандар Қазан қаласындағы инсульт орталығына барып оқып келген. Аталмыш орталыққа бір жылда 200-ден астам адам инсульт диагнозымен түседі. Сондықтан мемлекеттік бағдарлама көмегімен өткен жылы 200 миллион теңгеден астам қаржыға заманауи емдеу қондырғылары алынған. Айта кету керек, облыстық медицина орталығы осы жаңа бөлімдердің ашылуына байланысты жетіспейтін мамандарды жинап жатыр. Мына оторларингология, невролог, анестезиолог деген дәрігерлеріміз кішкене жетіспейді. Ол специалистар востребованы. Енді қазіргі уақытта біз ол сұрақты мына денсаулық басқармасымен мына университет арқылы шешіп жатырмыз. Жаңадан 30 орынның ашылуына байланысты енді азаматтар өз кезектерін сарыла күтіп тосып отырмайды. Бұрынғы кезек күту күні енді 10-12 күнге дейін азайған. Сонымен қатар дәрігерлер облыстың барлық аумағынан келген азаматтарға қажетті жағдайда консультациялық кеңес береді. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал АК 159-17 түзеу мекемесіндегі жазасын өтеушілер арасында маусымдағы жазғы спартакиадасы басталды. Шараясында волейбол, тоғызқұмалақ, шахмат сияқты түрлі сайыстар ұйымдастырылды. Жарыс тамыз айының соңына дейін жалғасып, жеңімпаздарға арнаулы сыйлықтар табысталмақ. АК 159-17 түзеу мекемесі ерекше режимдегі түрме болып саналады. Мұнда ауыр қылмыс жасаған және туберкулезге шалдыққандар жазасын өтейді. Болат Ізбасаровтың қылмыстық ісіне қарай 18 жыл берілген, оның 9 жылын өтеген. Шымкенттік тұрғын Қарағандыға Тараздағы ерекше режимдегі түрмеден келіпті. 6 айдан бері осынау түзеу мекемесінде емделуде. Қатысқан жақсы ғой, спорт қой, өзіміздің денсаулығымыз. Емделуге келдік. Осы мекемеге емделіп отыр. Түрмеде 300-ге тарта адам жазасын өтесе, 20 шақты полиция мен 60 шақты медицина қызметкері бар. Онда мемлекеттен арнайы қаржы бөлініп, өзге түзеу мекемелеріндегі ауырған жандар осы түрмеде 6 ай емделіп, 2 ай бақылауда болады. Сауыққан соң бұрынғы түзеу мекемесіне қайтарылады. Айыпкерлер дертінің ауыр жеңіліне қарай амбулаториялық және стационарлық бөлімдерде ем қабылдайды. Жыл сайын жаздық спартакиада өткіземіз. Теннис ойындары, шашки, шахмат дейді, сол сонды әртүрлі ойындар ойналамыз. Бәрі бізге келіп емделгеннен кейін, емделіп сол бәрі болғаннан кейін қайтады, бәрі қайтады. Ауысып келіп отырады басқа сосын. Қарағандыда жалпы 12 түзету мекемесі тіркелген, ал Қазақстанда 6 ерекше режимдегі түрме бар. Олардың ішінде туберкулезбен ауырған айыпталушыларды осы түзету мекемесінде емдейді. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына тоқтала кетсек, жерлестеріміз жеңіспен оралды. Семей қаласында кикбоксингтен өткен республикалық чемпионатта 9 қарағандылық спортшы жеңімпаз атанды. Естеріңізге сала кетсек, маусымның 8 мен 14 аралығында өткізілген жарыс осымен 25-ші рет ұйымдастырылып отыр. Түрлі салмақ дәрежесінде өткен сайысқа спортшылар республикамыздың барлық аймақтарынан келген. Кабр және фул контакт бойынша өткен жарыста әлемдік турнирлар мен Азия чемпионатының жеңімпаздары өз бақтарын сынап тағыда жеңіс тұғырынан көріне білді. 60 килограммдық салмақ дәрежесінде қарағандылық Марина Ни өзінің чемпиондық атағын осымен 4-ші рет қорғап тұр. Мен өзімнің ең алғашқы чемпиондық атағымды 18 жасымда жеңіп алдым. Міне содан бері спортты тастаған емеспін. Мені ағам спортқа баулады. Менің бұл жеңістерімнің барлығы жаттықтырушымның зор еңбегі. Республика бойынша өткен турнирде 250 адам қатысқан. Қарсыластар бір-біріне тізе бүктірген жарыста әртүрлі салмақ дәрежесінде үш жерлесіміз топ жарып алға шықты. Жаттықтырушының айтуынша, сайыс жеңімпаздары болашағынан зор үміт күттіруде. Өзіміз қаладан 20 адам жарысқа қатысты, чемпион мира Байзит Руслан бірінші алды, и үш қызымыз Тимирбаева Тамара, Неймарина и Братухина Екатерина ол бірінші алды. 14 облыстың арасынан жалпы командалық есеп бойынша қарағандылықтар екінші орынды қанжығаларына байлаған. 6 жерлесіміз турнир жеңімпазы болғаннан кейін Қазақстанның құрама командасына енгізілді. Енді алдағы уақытта тамыз айында Үндістанда өтетін Азия чемпионатында өз бақтарын сынамақ. Айжарқын Сисен, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.